Жуырда Қазақстанда Алла Ильчун бейнеленген жалғыз картинаның көрмесі өтті. Бұл есім көпшілікке таныс емес болар. Алайда бұл бикеш елу жылдары сән эталонына айналып, шетелде танымал кутюрерлермен жұмыс жасағанын біреу білсе, біреу білмес. Толығырақ келесі сюжетте. Бір ғана сурет қойылған көрмеге барып көрдіңіз бе? Мұндайды өнер сүйер қауым алғаш рет көріп отыр. Қастеев атындағы мұражайда Леон Сейтлин салған Диор Музасының портреті атты бір картина алматылықтар назарына ұсынылды. Бір қызығы бұл Парижде 20 жылдан бері өмір сүріп келе жатқан отандасымыз Берлин Ерешіфтің жеке коллекциясынан алынған. 2 жыл бұрын Фейсбукте осы туралы мақала жазғам. Осы кісіні тауып алғанда, тарихын тауып алып. Содан өткен 5-ші июньге қыдырып жүріп, салондар көп қой Парижде, қолаушылар. Сол бір салонды көріп, сол жабыспаймын ба жатып алдым. Мұнан мен аламын деп. Ертеңіне осы музейге звонып еттім, алып келемін. Халқымызға көрсетейін деп. Үйде қамап қоймайды деп. Мұндай еліміздің қызын біздің халық білсін, көрсін деп. Суретте бейнеленген қыпша белді, қиық қасты бикеш Алла Ильчун есімді модель. Әкесі қазақ, шешесі орыс сұлу 50-ші жылдары шетелде сән эталонына айналған болатын. Алла кезінде Кристиан Диор мен Ив Сен Лоран секілді әлемге әйгілі кутюрерлердің сүйікті модельдерінің бірі болған. Өте мінезі қызық, сондай божественный деп атаған величавость енді сондай үлкен мағынада, сондай үлкен ішкі байлығын көрсете алатын адам болған ғой. Тек қана сыртқы байлығы емес. Кристиан Диордың белгілі үй ғой. Сол үйге, моданың үйіне 20 жыл жұмыс істеген адам. Тарихқа көз жүгіртсек, айдесе аузы, күндесе көзі бар сұлу, мұндай құрметке бірден бөлене қоймаса керек. Ресей империясында 1917 жылы орын алған революциядан соң кішкентай Алланың әке-шешесі Парижге жер аударады. Ал Кристиан Диордың музасына айналмас бұрын ол француз кафелерінің бірінде ыдыс жуушы болып жұмыс істеген. Бірде танымал дизайнер кездейсоқ кафе қызметкерін көріп қалып, өзіне жұмыс істеуге шақырған екен. Біріншіден, екі ұлттың баласы, қазақ пен орыстың. Екіншіден, қиын жағдайда жүріп өскен адам, өзімен өзі, тарихына қарасақ, өте қиын жағдайда дамыған адам. Сондықтан бізге үлгі болады, көрсін, жастар үлгі болсын деп. Бұл картинаның жасы 60 жастан асқан. Бұл 50-ші жылдардың ортасына салынған картина. Айта кетерлігі, жалғыз қылқалам туындысы қойылған көрме әлі бір айға созылады. Керемет туындыны сізде көргіңіз келсе, Алматыдағы Қастеев атындағы мұражайға жол тартыңыз. Гүлайна Ақсұңқар, Құртемірбек Нұрманов, хедлайнер.